ұлттық арнада. Ашық алаң. Студияда. Мақсат Толықбай. Салық рақымшылығы кімдерге жасалады? Қазынаға қарыз болып қалғандардың өткен жылы 3 миллиард теңгеден аса өсімпұлы кешіріліпті. Жалпы осы үстемақыдан құтылудың жолы қандай? Көлігін тіркеуден шығармай сатқандармен және де миллиондап қарызға белшесіне батқандардың базынасын бүгін ашық алаңда көтереміз. Армысыздар. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар, болмаса WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Тақырыпқа ат салсайық, ой қосайық дегіміз келеді. Спикерлер, қош келдіңіздер. Енді бұл салық рақымшылығы деп жатырмыз ғой. Бұл бастама осы жылдың қателеспесем 16 шілдесінен басталды. Олжас отарымызда жылдың соңына дейін бар тоқтай ма әлде келесі жылға да жалғаса ма бұл рақымшылық? Бұл салықтық рақымшылық өткен жылы президентіміздің тапсырмасына байланысты шағын және орта бизнес өкілдеріне сонымен қатар жеке тұлғалардың мүлік, көлік, жер салығы бойынша салықтық рақымшылық жүргізген. Соның аясында өткен жылы толық төленіп бітпегендігіне байланысты халықтың арасындағы биылғы жағдайға байланысты салықтық рақымшылық тағы да созылып, биылғы жылдың 31 желтоқсанына дейін. 90-ға дейін жалғасады. 31 желтоқсанға дейін негізгі салығын төлесе, өсімпұлы кешірімге жатады. Енді біз өз көлік сатып алып, 5-6 жылдан бері салығын төлемей жүргендер бар ғой. Соның барлығын үстінде өсімпұл кешіріле ме әлде соңғы 1 жыл, соңғы 2 жыл деп қарастырылған ба? Барлық өсімпұлдары кешірімге жатады. Мүлік, көлік, жер салығының бұрынғы жылдан қордаланып қалған қарыздары болған жағдайда негізгі соманы төлеген жағдайда өсімпұлы кешірімге жатады. Ол үшін ешқайда барудың керегі жоқ. Негізгі соманы үйде отырып қазіргі банк қосымшалары ғой, мобильді. Сол арқылы төлесе болды. 3 күннің ішінде төлем біздің бет есебіне түскеннен кейін 3 күннің ішінде арнайы комиссия оны өсімпұлын шегеріңге жатқызады. Жалпы қарыздың сомасы қанша болып тұр бізде қазір? Осы салықтық өткен жылы салықтық рақымшылыққа 1 миллион 400 мың адам қатысқан, соның 756 мың адамы өзінің негізгі берешегін төлеп, 16 миллиардқа жуық негізгі берешегін төлеп, 3 миллиард 100 миллион теңге өсімпұлы кешірімге жатты. Ал биылғы жылы сол пайызға шаққан кезде 61% төледі, 39% төлемей қалды. Сол 30 биылғы салықтық рақымшылық басталғанда 1 миллион 200 мың адам жалпы сомасы 13 миллиардқа жуық негізгі салығын төлеу керек. Сонда 13 миллиардқа жуық салық әлі біздің бюджетке түскен жоқ. Солай ғой. Иә, бюджетке түскен жоқ. Бүгінгі күнге мәліметті айтатын болсақ, 1 миллиард 800 миллион теңге негізгі салығын төлеп, өсімпұлы кешірімге жатқан, жалпы алған кезде 145 мың адам қазіргі уақытта төледі өзінің берешегін. Енді Сапарбай мырза, қазір экономика, елдегі жағдайды біліп отырсыз, әлеуметтік жағдай. Кеше пандемия кезінде мыңдаған адам жұмыссыз қалды, ортаға мемлекет араласып, қазір әлеуметтік жәрдемақы төлеп жатырмыз. Енді жылдың соңына дейін осы азаматтар жаңа миллиардтаған соманы қайтарып үлгереді дегенге сенесіз бе? Енді үлгере алатынына мүмкін қиыншылығы бар шығар. Бірақ осы жерде мынау пандемияның, карантиндердің бұған әсері жоқ. Себеп табыс алған адамнан ғана салық алынады. Ал егерде ол табыс таппайтын болса, оның мүлігі жоқ болатын болса, жаңағы көлікті алуға тапқан ақшасы болатын болса, солардан ғана ақша алынады ғой. Мәселен, жаңағы 42.500 алатын, жәрдем алатын адамдан ешкім салық сұрап жатқан жоқ. Иә, жоқ, мүлкін айтып отырмын. Яғни сондықтан ол жаңағы табысы бар, ақшасы бар, солардың кейбір жағдайларға қарап төлеу қабілеті төмен. Мәленбай жылдан бері енді салығын төлей алмай жатқандар, миллион үстіп қалған азаматтар бар. Бір қызық нәрсе бар, мынау батыс демократия мемлекеттерінде айтады, екі нәрседен құтыла алмайсың дейді. Яғни жаңағы енді Құдай ұзақ қысқасын, ақыреті, кейін салықтан құтыла алмайсың дейді. Бұл салық, бұл қалай десем екен, бұл адамзаттың табыс тапқанынан мынау халыққа, жаңағы мүгедектерге, жаңағы әлеуметтік қамсылмаған адамдарға берілетін мемлекеттің қызметін орындауға сенің үлесің. Егер де сен одан қашатын болсаң, сен бұл елдің азаматының атына дақ келтіресің. Сондықтан салық бізде онша көп емес қой салық. Жалпы осы қателеспесем, Еуропада салық төлемейтін адамдар өте бір мәдениетсіз адамдардың қатарында саналады. Ең бірінші олар салықтан құтылады.
жаңағы пенсионерлердің өздері де тиын тебен санаса да бірінші салықты төлеп қояды, кейін қалған жаңағы коммуналдық төлем, кейін өзінің басқа нәрселері. Себебі мен айтып отырмын ғой, бізде салық өте аз. Мәселен, жеке табыс салығынан бір 200 мың алатын адам бар болған 6% төлейді. Өзі 10%-дық не? Сондықтан енді әңгіме көп, өте аз болғаннан кейін оны бір төлемесең бір ыңғайсыз нәрсе де. А енді мынау көлік алып жатқанда, сонда пәленбай жаңағы айтып жатыр, бір 36 ма, миллиардтық негізгі табысың мүлігің болып тұр, а төлейтінің бар болған жаңағы 3-4 бір көлігі ғана. Енді оны төлемеу енді ұят. Түсінікті, жарайды, енді ол белгілі себептермен қарызын, салығын төлемеді делік. Қандай шаралар, жазалар қарастырылған бізде? Ең бірінші бұл көлік құралдар салығы, ең көп 70%-ға жуығы төлемегендердің көлік құралдар салығы. Бұл мүлік жер салығы. Мысалы 2019 жыл үшін мүлік пен жер салығын төлеу мерзімі 2020 жылдың 1 қазаны. 1 қазаннан кейін ол кісілерге өсімпұл есептеледі. Бұл екінші, бұл азаматтарға арнайы хабарламалар жіберіледі. Алдын ала шілде, тамыз айында сізге хабарлама барады. Арнайы. Сонымен үлкен қалаларда хабарламадан бөлек арнайы қағазбен сізге хабарлама. Сіздің пәлен адрестегі мекенжайда орналасқан үйіңізге төлейтін салығыңыз мынанша, сіздің салық базалық сомасы мынанша деген көлемде барады. Екінші, мынау үлкен Алматы, Астана, Қарағанды сияқты, Шымкент сияқты қалаларда төлем түбіртегі барады ғой. Жаңа свет, газ, су сонымен бірге де барады. Бұл бірдеңіз. Өткен жылдан бастап арнайы біз ұялы телефонына да хабарламалар жіберіп жатырмыз. Сіздің салық алдында осынша қарызыңыз бар деп сомасы көрсетіліп. Жақсы, бұл ескерту. Жазаны айтайын. Сіз төлемеген жағдайда хабарлама бар, сізге тағы хабарлама жіберіледі. Екінші рет бұл жаңағылар айтпаған бөлек. Ол хабарламаны алғаннан кейін сіз төлемеген жағдайда 30 күннен кейін салықтық бұйрық шығарылады. Салықтық бұйрық арнайы хатпен сізге жіберіледі мекенжайыңызға. Осыншама салық бар. Комитет шығара ма? Оны жаңағы аумақтық мемлекеттік кірістер органдары шығарады. Солар сіздерге хабарлама жібереді. Сіз хабарламаға 5 күннің жұмыс күнінің ішінде жауап бермей, төлемеген жағдайда жауап беру міндетті емес. Төлесеңіз болды. Төлемеген жағдайда салықтық бұйрық сот орындаушыларына барады. Сот орындаушылары сізге тағы хабарлама жібереді. Пәленше түгенше сіздің мемлекет алдындағы салыққа берешегіңіз мысалы 100 мың теңге. Осыны мынанша уақытта төлеңіз дейді. Егер сіз сол уақытта төлемеген жағдайыңызда сіздің банктік есепшоттары карточкаларыңыздың бәріне бұғаттайды. Сонымен қатар атыңыздағы жылжитын жылжымайтын мүліктің бәріне шектеу қояды сатуға. Сонымен бірге егер 20 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда шетелге шығуға шектеу қойылады. Осы эфирді пайдаланып айтқым келеді. Бет есептеріңіз, жаңа шоттарыңызды бұғаттау мемлекеттік кірістер органдарының құзыретіндегі шаруа емес, бұл сот орындаушылардың міндеті. Яғни бұны сот орындаушылар, сот орындаушылары атқарады. Салық инспекторлары қатысы жоқ болған. Біз тек қана салықтық бұйрықты беріп, ол кісі төлемеген жағдайда 5 жұмыс күннен кейін ол бүкіл құжаттарды сот орындаушыларына жібереміз. Яғни енді салық кодексінің 24-ші бабы ғой. Банк картасын аша алмайсың, есеп шотыңды жабады. Сонымен қатар банктен шот ашатын болса, кез келген сомада қарызыңыз болатын болса, сізге шот ашылмайды. Бұл бір. Екіншіден, қазіргі уақытта мынау ақпараттың дамыған заманда біз мемлекеттік кірістер органдарының kgdgov.kz сайтын мобильді қосымшаға, ұялы телефонның қосымшасына, е-салық қосымшасын жасап шықтық. Бұл жерде сіз қанша қарызыңыз бар екенін көре аласыз, жеке сәйкес нөмірін тіркеу арқылы. Сонымен қатар осы жерде сіз алдын ала, мысалы сіз әлі уақыт келген жоқ қой, 2019 жылдың салығын уақыт келмеді деп қарасаңыз, алдын ала төлеміңіз қанша екенін тағы көре аласыз. Сонымен қатар бізде арнайы егер сіздің деректер базасында дұрыс емес мәліметтер кірген жағдайда түзету енгізуге мүмкіндік бар. Сондықтан үйде отырып көруге болады. Заңгер ретінде көзқарасыңыз? Заңгер ретінде айтатын болсақ, бірінші біз қарапайым халық үшін бұқаралық ақпарат құралдары, мысалы сіздер жеткізіп жатсыздар, қарапайым тілмен айтсақ қиын заң тілмен емес. Конституцияда 35-ші бапта нақты жазылған шегеленді. Салық және басқа да міндетті төлемдер әрбір азаматтың борышы. Ағамыз дұрыс айтты, әйтпесе бюджет құрылмайды, үлкен біздің поколение былай буын алмайды. Алма кезек. Екінші, азаматтық заңнама бар. Одан мемлекет айтады, бір бірімен кездесіңдер, мәміле жасасыңдар, табыстарыңды табыңдар, бірақ салықты ұмытпаңдар.
осы мемлекетте қызмет жасап, осы мемлекетте кәсіп жасап, осы мемлекетте табыс жасап, осы мемлекетте жағдайларын жасап жатқандықтан осы ережелерге де бір рахмет салық ретінде болу керек. Одан әрмен қарай төленбесе, жаңа мемлекеттік орган айтады, біз сізді әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Егер де оны игермесеңіз, қылмыстық жауапкершілікке. Оны игермесеңіз, мүлкіңіз тәркіленеді, абақтыға жібереміз. Яғни мен конституцияны бастадым, қылмыстық кодексті аяқтадым. Әрбір адам одан әрі заңнан игере берсе, оның да проблемасы көбейе береді. Басқа сұрақ, мемлекет осы салада дұрыс жасап жатыр ма? Мысалы, белгілі бір ведомствоның өкілдері келмей қалды деп жатырмыз, халықты тағы дүркетті. Не үшін? Бір күнде Армения автокөліктері сияқты, ол жерде жақсы саясат жасалды. Бір жыл қалды, алты ай қалды, үш ай қалды, одан кейін ренжімеңдер, тәркілейміз, я номер алыңдар деді. Сол сияқты мемлекетте бір күнде шошпай халықты айтуы керек еді. Салық өткен жылдарды көтеріп жатыр, архивтарды қозғап жатыр. Алты айдан кейін сіздерге хабар береміз. Әлде сондарға барып тексеріп алыңдар. Халық қызмет көрсету орталықтары. Я болмаса, бүгінгі студия қонақ әріптесіміз айтқанда, әзірге мүмкіндік беріп тұрмыз. Беріп тұрмыз деп. Сондықтан да кішкене бір шабыт келіп айтқым келеді. Мемлекет салды халыққа тағы салық, абыржып қалды, шошып біздің халық. Айналайын тиіспе майшабаққа, ұстасаң ұста үлкен балық деп айтқым келеді осындай жағдайда. Салық төлемейтін үлкендер де бар. Солар да, кішігірім халықты осылай апта сайын баланы, мемлекеттің баласы ғой халқы. Бала бақшаға апарып кешке келгенде мәпеле деп жатқан жоқ. Ескерту керек. Алтай алды, бұрыннан бастау керек еді деген ойдасыз ғой. Дайындау психология. Сонда қоғамда әлеуметтік негатив болмайды. Енді осы жерде мен келісіймін. Жаңа айттыңыз, ата заңымызда айтылған. Сіз мемлекеттің алдындағы міндетті салықтарымыз төлеуге міндеттісіз. Екінші, мүлік салығының төлеу мерзімі 1 қазан. Маған хат келді ма, хабарлама келді ме? Мен көлік құралдарының салығын төлеу мерзімі 31 желтоқсан. Мен бұл жерде көлік құралдарының заңнамада жазылған. Көлік құралдарының иесі салығын өздігінен есептеп төлеуге міндетті. Бірақ 2018 жылдан бастап салық заңына өзгеріс енгізілді. Төленбеген кісілердің, болмаса дұрыс төленбеген жағдайда қайта есептеу жүргізіліп, 1 наурызға дейін бет есебіне дұрыс сома қондырылады. Дау жанжалдың бары 15 жылдан бері төленбей келе жатқан салықтар бар ма бізде? Жоқ, уақытында бізде жұмыс жүргізіліп отқан барлығы уәкілетті органның берген мәліметі ретінде, мысалы, 1000 адамның 2000 көлігі бар десек, 2000 көлікке біз салық есептейміз. Соны жібереміз, хабарламаны көрмедім, алмадым деп көптеген кісілер айтып жатады. Қазіргі уақытта бұл шудың ұлғайып жатқан себебі банк қосымшалары бар ғой, карточкаларына хабарлама келіп тұр. Сен 30 мың қарызсың, 20 мың қарызсың, 10 мың қарызсың деп. Соны көргеннен кейін барып, ел қозғалып, жаңа карточкасы бұғатталғаннан кейін барып жылжып жатырмыз. Біз маңдайымыз тасқа тигенде алға қарай қозғалатын қазақ деген халықпыз. Алдымен салығымды төледім ба деген сұрақты қойымыз дейді. Жеке тұлғалардың төлейтін салығы мүлік, көлік, жер салығы. Болды. Оның уақыты өзгеріп жатқан жоқ. Бізге хабарласып жатқан көрерменіңіз бар екен. Тікелей эфирге қоса. Қайырлы кеш. Атың кім сен? Дастан. Дастан. Алло. Дастан. Иә, естіп отырмыз. Тікелей эфирде сұрағын жолдай беріңіз. Саламатсыз ба? Менің сұрағым Астана қаласынан звондап тұрып едім. Менің сұрағым салық басқармасының басшысына. Айтыңыз сұрағыңызды енді. Енді қараңыз. Маған Есельский районда бір бөлмелі пәтерім бар менің атымда. Бірақ өздеріміз, күйеуіміз бен отбасымыз бен Байконурский районда тұрамыз. Енді квитанцияға, Есельский районның квитанциясына күйеуімнің үйінімен салық келді. Мен оны 19 ноябр күні төлегенмін. Астана Ертісіға келгеннен кейін төлейсің барлығын. Дұрыс емес па? Былтырғы 19 жылында. Қайтадан келіп тұр дейсіз ғой. Биыл қайтадан сол салық келіп тұр. 8800 болып уж келіп тұр да. Мен Есельский районның налоговыйына звондадым. Біз былтыр төледік қой. Даже мен квитанциясын жібердім. Каспи кезеттен төлегеніміз туралы. Сөйтсем бізге түспеген ол салық дейді 20 ноябр күні Байқоңыр ауданына түскен дейді. Рахмет, түсінікті. Енді менің сұрағым, мен биыл тағы да төледім оны. 8800 бірдеңе болып кетіпті уже.
Сондай ол квитанцияға не үшін ол салық сол Есілке районға келеді? Ондай болса Сейфуллинадағы көше үйіміздің квитанциясына келсе, біз сол жерден төлей береміз ғой. Не үшін ондай болып тұр? Өздерінің арасында район мен район бір-бірімен келісе алмай жатыр. Ал халық ақшасын төлеп жатыр. Рахмет, түсінікті. Иә, бұндай жағдайлар көп кездеседі. Бір жылда бір салық екі рет төлеп отырмын дейді. Менде өзі басында жағдай болған бір көлікті 2014-2015 төлеп, артынан енді сататын кезде тағы да шыққан төлемегенсің деп. Енді ол қағаз жоғалтып аласың 3-4 жылда. Сөйтіп қайта төледі. Жоқ, енді біріншіден. Бұл енді аудан арасындағы байланыстар бар. Мен айтайын. Ортақ база жоқ. Бұл жерде бұл кісі неден қателескенін түсініп айтайын. Қазақта айтады ғой, бөрінің аузы жесе де қан, жемесе де қан деп біздің мемлекеттік кірістер органдары кінәлі болып есептейді. Сіздің төлеген ақшаңыз ешқайда кетпейді. Сіздің түбіртегіңізді, жаңағы квитанцияңызды біз талап етпейміз. Бізде жалпыға ортақ база, деректер базасы бар, сол жерде тұрады ол. Бұл кісі алғанда ол салығын өзінің тұрғылықты жері бойынша төлеп жүрген. Мысалы сізге жүрген кезде Есіл ауданы, Сарыарқа ауданы, Байқоңыр ауданы деген сияқты ол кісі төлегенде қателік жасаған. Біріншіден мен енді айтып алайын, жақсы жауап бермеді. Әйтпесе звондамаса еді ғой ол кісі студияға. Мен сізге түсіндіріп айтып отырмын ғой енді. Ол кісі дұрыс төлемеген, ол ақша Байқоңырға кетіп қалған. Сізге қолыңызда төлем жасаған кезде қай басқарма деген не шығады қосымшада? Сол жерде сіз көрсетуіңіз керек, Байқоңыр болмаса. Сонда мен басқа аудандан барып төлей алмаймын ба? Жоқ, сіз үйде отырып төлей бересіз, банк қосымшасы. Бірақ төлейтін жеріңіз Байқоңырда ма, үй Байқоңырға төлеу керек. Екінші мәселе, бұл неге менің жаңағы Сейфуллинадағы үйіме келмейді? Тұрғылықты мекен жайы бойынша барады хабарлама. Пропискасына. Мысалы ол кісі пропискада Есіл ауданында тұрып жатыр ма? Есілге барады. Бірнеше үй бар кісілер айтады, маған хабарлама хат келген жоқ дейді. Хабарлама хат ол кісінің тұрғылықты мекен жайына барады. Бірнеше үйі бар пропискада тұрмаған жерге барып тұрады. Қазақша айтқан кезде. Енді бір жылда екі рет төлеп отыр ғой. Бірінші төлеген ақшасы қайда кетті сонда оның? Ол ақша Байқоңыр ауданына түсіп кетті. Біздің жаңа 14-14 байланыс телефоны арқылы, болмаса арнайы телеграм каналдар бар, сол арқылы хабарлама жіберсе ол кісінің ақшасын мына жаққа аударып береді. Сол маман неге сөйтіп жауап бермеді? Бұл ханым звондаған кезде ол кісі айтты ғой, сіздің ақшаңыз ана жаққа түсіп кетті деді. Біздің мен өзім салық департаментінің нөмірі бар 2602 2603 деп, мынау ИПС-і барларды жақсы біледі. Егер де соны сенге тіркеуден Алматыда өткен болсаң 2602, а сен Сарыарқада отыратын болсаң 2603 қойып қойсаң болды, аналар сені есеп бермеді деп арқаңнан жүгіре береді. Сондықтан енді бұл сауаттылықты талап етеді. Мен бұл әкімшілікті енді қолдап бірін едім, енді қазір қарсы сөз айтайын. Мына Дастаныміздің өте бір жақсы сөз айтты. Анау көп салықты төлемеуде әкімшіліктің айыбы бар. Халыққа жөнді түсіндірмейді. Кейбір адамдар қалай десем екен, ей, ертең бір бәлесі болар деп бір құлықсыз жауап береді әкімшіліктің адамдары. Яғни әкімшілік дегенде осы үкіметімізде сол мәселеге жауап беретін. Ана Армениядан келетін бірінші машинеде айту керек еді. Айналайындар, мына машинаң екі есе төлейсің ертең деп. А олар айтты, еш нәрсе ақымайды, біз Евразия... Яғни біз уақытында түсіндіре алмай жатырмыз дейсің. Иә, түсіндіре алмады, түсінуге құлықсыз болды, кейін оны қараса көбейіп кетіп жатыр, ей, мынау не болады дегенше, бұл әкімшіліктегі отырған адамдардың сауатсыздығы. Не болмасам, бір әлгі, енді сыбайлас жемқорлық деп қоймайын, соның жауапкершіліксіздігінен шығып отыр. Көп нәрсе сонда шығады. Қараңыз, мен 12 жылдан бері осы бүкіл телеарнада осы бағытта жаңағы елге түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келдім. Жыл сайын біз шілде тамыз айынан бастап түсіндіре бастаймыз. Жылдың басында да айтамыз, уақыт жақындаған сайын, ай сайын, апта сайын баспасөз сайттарға беріп отырамыз. Бізде енді қазақ десек өзімізге тиеді ғой, негізгі мемлекеттің алдында қарыз бар халық ол өзіміз. Жаңа айтып отырық қой, 13 миллиардқа жуық негізгі берешегін төлесе қаншама аурухана, қаншама мектеп, қаншама балабақша, қаншама жол жөнделеді. Бұл ақшаның бәрі жергілікті әкімдікке түседі. Хабарымыз жалғастырайық. Жылдың соңына дейін салық рақымшылығы жасалады. Ұмыт кетпеңіздер. Енді бұл жерде өсімпұл кешіріледі. Жаңа біз айтқанда енді оға дейін сот орындаушыларды өтіп кеткен істер бар ғой.
Олардың қосатын пайызы бар. Оларда кешіріле ме, әлде ол сақтала ма? Өсімпұл кешіріледі. Мысалы, сот орындаушыларына кетті. Сіздің көлік құралына 100 мың теңге салыққа қарсыз, негізгі салығыңыз. 30 мың теңге өсімпұлыңыз. Сіз сот орындаушыңызға 130 мыңға шотыңызды бұғаттады ғой. Бірақ бізге келесі 100 мыңыңыз төлейсіз, 30 мың кешірім берсіз. Арнайы қағазбен алып, сот орындаушынан алып тастайсыз. И сот орындаушы 130 мыңға емес, 100 мыңға ғана өзінің несін есептейді, өзінің. Жақсы, өткен нәрсе. Сот орындаушылардың ақшасы не болады бұл жерде? Сот орындаушылар ол екіге бөлінеді, мемлекеттік және жеке. Мемлекеттіктер ол мемлекеттік жалақы алып отыр бюджеттен. Олар қанша көрсеткіш жасаса да жалақысын алады, я болмаса 90 бойынша. Оларды түсінікті, иә. Жеке сот орындаушылар. Жеке сот орындаушылар ана жаңа қасқырмен тең еді ғой. Қасқырды аяқ асырайды деп. Солармен тең. Өздері қаншалықты сондай заң бұзушылар ұстайды, мемлекетке тапсырады, соның пайызынан күн көреді. Олар өздері мүдделі сондайларды табу ету үшін. Сондықтан да тағы бір нәрсе, мына жерде айтқым келіп отқаны, біздер болашақта рақымшылық болады деп айтып жатыр. Ал жаңа 10-15 жыл бұрынғы өткізіп кеткендерді айтып жатыр. Оларды не істейміз? Ескіру мерзімі деген бар. Салық кодексінің 48-ші бабында жазылған. 3 жыл. Оларды қайтеміз? 15-16 жыл бұрын. Қанша жылдан соң олар неге жойылу керек? Ескіру. Әрі 3 жылдан кейін. Ешқандай мемлекет не айта алмайды. Жер қойнауынан басқа, талаптардан басқа. Мемлекет, мысал қараңыз. Жоқ, мен мысал үшін 5 жыл төлемедім. Иә. Иә? Соңғы 2 жыл мен төлемеңді сызып тастауыма болады ма? Егер мемлекет өндірмесе, салық кодексінің 48-ші бабында нақты жазылған. Енді бір салыстыру өткізейін. Міне, жеке адам. Иә. Салық кодексінің мыңдаған баптары бар. Басқа да заңдарға оны жеке адам біле бермейді. Сол үшін мемлекет сондай мемлекеттік орган құрады. Білікті мамандармен қамтамасыз етеді, техникамен. Жай қышқана кнопочный телефонмен, iPhone телефонын салыстырсақ қайсының функциясы көп? Жеке тұлға қандай функция? Ақылы өзі, мемлекеттік аппаратта қандай мүмкіндіктер бар салықты өндіріп алуға? Әрине соңғысында. Сондықтан да жауапкершілік мемлекеттік аппаратқа болу керек. Олар өздерінің жаңағы мониторингі бар, базасы бар, техникасы бар, зерделейтін аппараттары бар, в общем, тізімдері бар, сол арқылы өндіру керек. Сондай үлкен мощный аппаратпен, құрал сайманмен, базамен 3 жылда өндіре алмаса, кешір мені мемлекет. Мен сенің азаматымсың. Енді қараңыз, сіз енді заңды осы жерін халыққа кішкене дұрыс емес түсіндіңіз. Салық есептеу мерзімі 5 жыл етін, 20-шы жылдан бастап 3 жыл. 3 жылға қысқарды. Мен де айтып болайын, иә. 2020 жылдан бастап 3 жылға 17, 18, 19 жылға салық есептеледі. Сіз 20 жыл бұрын, 10 жыл бұрын сатқан көлігіңіз болсын, біз 3 жылға салық есептейміз. Дұрыс түсініп алыңыздар. 3 жылға салық есептеледі. Соңғы 3 жылға ғана. Соңғы 3 жылына салық есептеледі. Соңғы 3 жылға өсімпұл есептеледі. Өсімпұл салықтық рақымшылыққа байланысты кешірімге жатады. Сұрағына сұрақ қойып келгендім. Негізі енді барлығымызға мәлім, халық біледі ғой, негізі ата заңда жазылған. Мемлекеттің бірден бір өмір сүруінің жолы бұл салық. Салық, яғни барлығына міндетті. Иә. Yeah. Яғни кейбір пункттерге, тармақтарға қатысты емес, барлығына адамдарға міндетті төлену керек. Яғни біріншіден жауапкершілік болу керек адамдарда. Екіншіден жаңағы айтып отырған осы салықтық амбиция дейді ғой. Рақымшылық. Бұл осы әрекеттің екі жағы бар. Оңды және кері жағы. Яғни оңды жағы әрине жаңағы пенияның барлығын алып тастайды, халыққа жеңіл болады. Екіншісі бұл жаман бір үлгі болып туу мүмкін. Яғни прецедент туады. Яғни қазіргі таңда бізде міне Армения көліктеріне уақытша тіркеу қойылып тұрды. Соған қарамастан әлі де сол көліктің иелері бар, әлі де сол уақытша тіркеуге қоймаған жеңілдіктік функция болса да қойылмай отырған адамдар бар. Яғни халық бұны көре отыра ертең айтады, жауапкершілік жоқ екен, мемлекет өз функциясын атқармайды. Яғни мен не үшін төлеймін? Ертең мен пенямды алып тастайды. Мүмкін мына мемлекеттік органдар өздерінің дұрыс жұмыстарын істемесе, мүмкін мен ұмытып кететін шығар деген сияқты. Сондықтан біріншіден мемлекеттің түсінік бар дейсіз ғой, иә. Иә, сондай түсінік болады, прецедент болады. Сондықтан түсінікті, иә. WhatsApp әлеуметтік желісінен де міне сұрақтар келіп түсіп жатыр. Экранға шығарыңыздаршы. Сәлеметсіздер бе дейді. Менің 5 жыл бұрынғы автокөлігімнің салығы бар. Өсіммен ол автокөлік жол көлік оқиғасында жарамсыз болып қалды. Өзім мүгедек болып қалдым. Енді отбасымды асырап отырған сол көлік болатын. Енді қалай төлерімді білмеймін. Жағдайым жоқ, осыған көмектеріңіз бар ма дейді. Иә. Ештеңе жарамсыз дейді көлік. Салық заңында заңнамасы бойынша мүгедектігі бар азаматтар бір көліктен босатылады.
төрт объем дейміз ғой. Төрт объемға дейін бір көліктен босатылады. Егер бұл кісінің көлігі сол төрт объемға дейін болады, бұл кісі ешқандай салық төлемейді. Яғни салықтан босатылады. Салықтан босатылады. Қайда бару керек? Ол үшін өзінің жаңағы айтылдым ғой, бізде WhatsApp желісі 14-14 байланыс телефон жұмыс атқарады. Сол 14-14-ке звондау арқылы жаңағы 14-14-ті тереді, одан кейін шамалы үзілістен кейін 4-ті терсе тікелей біздің орнына келіп түседі. Меніңше сол кірмейді ғой, бірақ жарамсыз болғаннан кейін бізде әлі көлікті тіркеуден шығару деген мәдениет жоқ. Сол әлгі металлон болып есепті тұра береді ғой бізде. Соның саласы жеңілдік бар. Ол кісі жеңілдік бар да, ал ол кісі сразу есептен шығару керек. Сол бізде сәл өте бір көп жағдайларда әлгі дайверенспен сату дегендеріміз бар ғой. Ойдан мен сатып жібердім, ұтылдым, жоқ. Сегіз көлігін сенімхатпен сатып, артынан осы борышын өтей алмай жүргендер, осы қаншама азаматтар бар. Көп ондай проблема. Сондай бір кейіпкерлердің бірін тапқан едік. Сюжет көрейікші. Гүлнұр Хаметқызы 2007 жылы Тараз қаласында жеңіл автокөлігін сатқан нотариусқа барып, 3 жылға сенімхат рәсімдеп, темір тұлпардың құжаттары мен кілтін жаңа иесіне табыстапты. Алайда жуырда, 42-тің басында сол көліктің салығын төлеу туралы хабарламалады. 13 жыл бұрын сатылған машинаның қарызы қайдан қалай есептелгенін Гүлнұрдың өзі білмей аң-таң. Ал мәселенің ақ-қарасын ажыратайын десе, көлікті сатып алған адамның қазір қайда жүргенін білмейді. Нотариус берген құжат қолында жоқ. УВД-ға заявление жазам ба бұл көлік туралы. Бұл адамды қалай табамын, қазіргі иесін қалай табамын мен. Уже 13 жыл өтіп кетті. Енді осы мәселе менің де бір шұғыл шешетін мәселелердің бірі болып тұр. Осы жыл бірінші рет келіп тұр. Енді бұл мен төлеп жіберетін болсам, кейін тағы да кете береді ғой. Бірнеше жыл бұрын сенімхатпен сатқан көлігінің әлі өз атында тіркеліп тұрғаны да Гүлнұрды алаңдатады. Көлік иесі, қазіргі көлік иесі енді жылдан кейін генеральный дайверсіне уақыты бітеді. Сондықтан ол қалай кейін олын создырып жүр, жаңағы страховка төлеп жүр. Одан бұрын егер ол бір жағдайға түсіп қалса, аварияға түсіп қалса, жауапкершілік маған келеді, осы мен қатты алаңдатады. Е, бұндай жағдайлар өте көп. Бұрындар әсіресе мына сенімхатпен көп елдер көлік алып жатушы еді. Уайымдама, таныстарым бар, тіркеуден ақ өзім шығарамын, айыппұлын өзім төлеймін, салығын өзім төлеймін деп байланбай жолдан соң үйге қағаз келіп тұрады, қарызсың деп. Ал енді ананы іздеп тауып көр енді. Бұл телефон нөмірі ауысып кеткен. Енді бұл қайтып дәлелдей алады, мен байланбай жыл бұрын сатып жіберген көлігім деп. Енді біз басынан қазір заңның алдында мен адамшылық жолынан айтайын. Бұл сенімхат тек қана өзің туғандарыңа жүргізетін нәрсе мынау өркениетті мемлекеттерде. Ал біздің қазақтар сондай ақылды қабышқа, қана тырнақша ішінде. Машинеден сол анау танымайтын адамнан жүре береді. Сатылатын салықты төлеуден қашып осындай доверенспен жүреді. Әрине оның осындай алған адамдардың қайырды кеткен, олды сатып жіберді ме біреуге доверенспен? Бұл өте тек қана біздің елде емес, бүкіл СНГ, ТМД елдерінде сондай функция бар. Яғни егер ондай жаңағы сайтып тұрған дұрыс айтасыз. Пікіріңіз, егер ондай функция болмаса, егер үш жылдай мысалы бізде қазір гендайверс береді, онда Ресейден қаптап машиналар кірмес еді. Мысалы, әр адамда бір таныс бар сондай машина алып келген, немесе өзі сондай адам. Сол гендайверспен әкеледі, сол адамдарды негізі, мысалы қарап тұрсаң, салық төлемейді олар ертең сол сатқан адам мүмкін бір қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Мүмкін ол біреуді өлтіріп кетуі мүмкін сол машинамен. Құдай сақтасын. Сондықтан халықтың, адамның өзінің жауапкершілігі ол біріншіден. Содан кейін барып мемлекеттік функцияларын дұрыс орындауы керек. Енді жаңа заң айтып отырған салықтық берешектер мынандай суммаға, мысалы 70% осы көліктерге ғана қатысты екен. Сол неге мемлекеттік, жаңа айтып тұр ғой әріптесіміз, судебный исполнительдер жұмыстарын атқарады, әртүрлі бөгеттер бар дейді. Бірақ неге осындай жағдайға біз қазір келіп отырмыз? Яғни бұл ойландыратын бір ой бар ғой. Келесі де ондай болмау керек бізде. Енді ол үшін не істеуіміз керек енді? Ол үшін не істейміз? Ең бірінші жаңағы салық төлеу мәдениеті өзінің меншігі атында бар ма жоқ па саттыңыз ба? Сіз уәкілетті органнан өзіңіз мүлік саттыңыз ба, жер саттыңыз ба, көбісі көлікке қатысты ғой, көлігіңіз саттыңыз ба, сенімхатпен болмаса жаңа келісімшартпен саттыңыз ба, үш айға берді, үш айдан ол атыңыздан шығарды ма, шығармады ма анықтап қарау керек. Қазір ЕГОВ сайтында оп оңай жеке сәйкес нөмірін теру арқылы атыңызда қанша мүлік бар жоқ туралы мәліметті білуге болады. Бұл бір. Екінші, жаңа есалық мобильді қосымшасында біз айтып өткендей арнайы салық әмияны бар. Сол салық әмиянның ішінде жеке сәйкестендіру нөмірін теру арқылы кірсеңіздер, сіздің атыңызда қандай меншік бар, мүлік
көлік туралы мәліметті көре аласыз. Егер, мысалы, сіздің атыңызда екі пәтер, үш көлік деп көрсетіп тұрған болса, бір көлігіңіз сатып бергенсіз, бірақ сол сатып берген көлігіңіз уәкілетті органның деректер базасынан шықпаса, сол ұялы телефонның иесі арқылы қосымшасы арқылы көруге мүмкіндік бар елге. Қазір біз айтамыз да, өкімет істесін, өкімет істесін деген әңгімені айта бермей, мен не істедім, мен өзімнің меншігімде бар ма жоқ па? Біз атам қазақтың баласы едік қой, қойын жоғалса кешке жақын іздеп шығатын. Қайсысын басамыз біз жерде анықтап, бірнеше? Әні салғамиянын басады. Салғамиянын басамыз, иә? Салғамиянын бассаң ары қарай, міне көрдіңіздер ма? Бірнеше түрі дейді, көрік көлік құралдары. Мысалы, көлік құралдарын бассаңыз, қандай көлік бар екені, мүлік туралы мәлімет шығады осы жерде. Осы арқылы сіздер жөндеуге мүмкіндіктеріңіз бар. Тағы да осы міне барлығы көрініп тұр. Ал енді жарайды, ол 4-5 жыл бұрын сатып жерде көлігін сенім хат арқылы. Қазір иесін таба алмай жүргендер көп. Енді қандай заң келетінін кеңесіңіздер, не істейді ол кісі? Өкінішке орай, айыппұлдың бәрі үйіне келіп жатыр. Айыппұлдың бәрі солай келіп жатыр. Азаматтық заңнамада дұрыс айтылды. Сенім хат дегеннің сөзі, мен бұл кісіге сендім, бірақ жауапкершілік сенде. Ол жол апатының оқиғасына түсе ма, салық төлемей ма, ертең көлікті сатып басқа біреуге кінәлі өзіңсің, яғни өзің қалай бересің? Халық соны түсінбейді. Нотариусқа барады да жаңағы ақшаны алдым, ол жалған мәміле. Автокөлік сізде қалды, сіз айналып келгенде, тіпті мен айтайын, сіз заңсыз қаражат таптыңыз. Сенім хат арқылы беру арқылы бір мәмілені екінші мәмілемен жауып отырсыз. Сенім хат арқылы беріп табыс. Ертең міне салық органдарының сұрақ туындайды. Автокөлік сізде, а сізде 1 200 000 пайда болды. Қайдан дәлелдеңіз? Я болмаса содан салық төлеңіз. Сондықтан да бес саусақ бірдей емес, дұрыс. Өкінішке орай сондай жаңағы бір нәрсе бір қазан шірітеді дегендей, бір неше адам барлық сондай бір қауымдастыққа көлеңке түсіреді. Мен де жаңа айтып жатыр, студия қонақтар, келіспеймін. Армениядан келгендердің де бір 3-5% ішінде көрсетті. Бірнеше жол апатын жасады, салық төлемеді, қашқалақтап жүрді. Но қалғандары өздерінің нанын тауып, отбасын әрлі-берлі апарып, жұмысын күн көру үшін әкелді. Бірақ көлеңке бәріне түсті. Мемлекет сондықтан қыспақтай бастады. Сол сияқты қазір де салықты 15-20 жыл бұрын төлемегендер бәрі қарап отыр. Немен бітеді бұл оқиға? А қазір жақсы, сауатты жауап алып жатыр. Салық амияны бар. Жеке салық төлеуші нөмірімен кіруге болады, да, технология. Қарызында көруге болады. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар, тікелей эфирге қосайықшы. Қайырлы кеш. Алло, саламатсыз ба? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Нұр Сұлтан қаласынан хабарласып тұрмын. Иә, сұрағыңызды жолдай беріңіз. Аха, менде осыдан 1.5 жыл, 2019 жылдың наурыз айында мен Шымкент қаласынан жер сатып алғанбыз, қара жер. Енді соның салығын төлеп неге налоговыйға барсақ салығы шықпайды бізде, ешқандай тұрақты мекенжайға ешқандай салық келмейді ол туралы. Соны ертең пәленбай жылдан кейін сіздің салығыңыз пениясымен деп келіп тұрмай ма бізге? Ол жердің, яғни құжат дұрыс болмай тұр ғой бұл жерде. Жоқ, мен құжаты барлығы бар, бәрі бар ғой менің қолымда. Иә, жаңағы айтып тұр ғой, ЕКОФ арқылы көргенімізде сізде жылжымайтын мүлік, қандай мүлкіңіз бар, барлығы шығып тұр, ол жер менің атымда шығып тұр. Енді комитет директор базасына шықпайды ғой. Е, салыққа кірсеңіз, сол жерде алдын ала төлем деген жерге кірсеңіз, жеке сәйкес нөміріңіз беріп, сол жерден алдын ала төлемін көре аласыз. Бізге уәкілетті орган қанша мәлімет береді? Мысалы, жаңа айттым ғой, 1000 адамның атында жер бар деп бере ма, біз 1000 адамға есептейміз. Шын мәнінде 1100 адам болуы мүмкін, бірақ біз берген мәліметтің негізінде ғана жұмыс атқарамыз. Осыны дұрыс түсініп алыңыздар. Екінші, мысалы, былтырғы алған жерге биыл әлі келіп үлгермеуі мүмкін. Сондықтан 14-14 байланыс телефоны бар. Сонымен қатар әр аумақтық, облыстық салық департаменттерінің WhatsApp желісі іске қосылған, әр аудандарда WhatsApp желісі бар, сенім телефоны бар, сол арқылы хабарласып мәлімет алуға болады. Бірақ қазір біздің қазақтың бір енжарлығы дейміз ба, біздің мәдениеттің, салық мәдениетінің қалыптаспағандығы ма, бірінші қазан жақындаған кезде қозғаламыз. Өзге ұлттар, мен аумақта Тараз қаласында істедім, өзге ұлттар ақпан, наурыз, сәуір айларында келеді. Қазақтар қарызым бар ма жоқ па деп алдына сұрайды ғой, алдын ала келіп, ай осы жылмен мен осы жерге көлігімді салығым қарыз жоқ па екен деп бір уайымдап жүрген адамды кездестірмеппін. Біз қазір бәрін ақпараттандырып жатырмыз. Бізде салық өте аз да, өте аз нәрсе ойлайды, мән бермейміз ғой. Мына батыс елдерінде ой үлкен салық.
30-40%. Сондықтан олар ойлайды. Мүмкін күшейту керек шығар функцияны. Ол айыппұл күшейту керек шығар. Күшейту керек шығар. Мен бір мысал келтірейін. Айыппұл дейтін болсақ, қазір айтамыз. Мемлекеттің қазынасы ортая бастапты, айыппұл сала бастады дейміз. Биыл біз 1 наурызда айтылдым, 18 жылы, 19 жылдың 1 наурызда дейін төлемеген адамдарды кен дұрыс емес төлегендердің бет есебіне отырғызып отқан. Биылғы жағдайға байланысты біз көлік құралдарының салығын 1 наурызда отырғызуымыз керек етінде хабарлама жіберуіміз керек етін төлемегендерге. Дұрыс емес, мысалы 40 мың төлеудің орнына 30 мың төлеген қателестіккен адамдар болды ғой. Соларға жіберуді жағдайға байланысты біз тамыз айында жібердік. Себебі хабарлама барғаннан кейін біздің кейбір халықтар болады, хабарлама келді деп жетіп барады. Халықтың арасында биылғы төтенше жағдайға байланысты осындай үкіметтің шешіміне байланысты біз бет есебіне тамыз айында отырғыздық. Ол наурыз айында отыру керек еді бет есебін. Хабарлама сол тамыз айынан бастап бара бастады. Сондықтан қазіргі аумақтық басқармаларда өте көп кезектің туындап жатқаны осындай болып жатыр. Сол үшін біз бүкіл ақпараттық технологияны қолданып жасап жатырмыз. Үйден төлеңіздер, үйден қарайсаңыздар жоқ. Салық органына бару бір міндет сияқты көрінеді. Әріптесіміз айтып жатыр ғой, төлеңіздер деп бір өтінішпен сұрап отырмыз. Мүмкін көлікке қатысты айтатын болсақ. Бізде міндетті сақтандыру полисі міндетті. Сергекпен табылады. Жол полициясы тоқтатады. Техас Мотор. Яғни айыппұл салады. Егер жүрмесең, штрафстоянка қоясың. Сол сияқты өкінішке қарай бізде мемлекеттік органдар... Салық төлемеді ме? Көлікпен де жүргізуге керек. Ішкі істермен, мысалы, КГД екеуі арасында интеграция мен коммуникация жоқ. Аз. Сондықтан олардың ақпараттарын бір-бірінен қосып, айтып шығасын. Мен біздің менталитет... Мынаны қазір көріп отырған брендер ойлау мүмкін? Біздің менталитет біреуді кінәлаймыз. Кешірілді екен ғой деп. Я сөйтіп ойлайды. Қаражат қарастырасыз. Мысалы, 100 мың теңге. Сол сияқты мемлекет әр нәрсеге, мынаған биыл сенбіз, келесі жылы жол жөндейміз, анау жылы мынанша деп барлық салаға бөлді. Бізде әлеуметтік салаға 50% бөліп отырған мемлекет жоқ әлемде. Мәдениетіңіз ол тәртіппен жасалатын сияқты. Бізде мәдениет жоқ, енді қараңыз. Мен сізбен жүргізушілер еді. Шетелде неге мықты? Мәдениет қалыптасқан. Мен салымды төледім керек қой. Мәдениетке жеткізу керек барлық құралдармен. Мына дұрыс айтып жатыр. Бір министрліктің әлі келмейді оған. Иә, он интеграция болды. Халыққа қарапайым қадам. Надо выступить. Ардагерлер, жұлдыздар, спортсмендер. Бәрі-бәрі. Кімге көлік бар? Ақша істеп жатыр ғой, қай не қыласың? Істесін, істемесін. Қазір біз тікелей эфирге қосылдық. Мына антирейтингтің тізімін қарап көріңізші, экранға беріңіздерші қазір. Мына Алматы қаласының тұрғыны тұр осы рейтингтің басында. Оның төлеуі тиіс көлік салығының мінекей жалпы сомасы 10 миллион дейді. 11 миллионға жуық сомдық қой былай қарасаңыздар. Негізгі қарызы 6 миллион 314 мың, жинақталған өсімпұлы 4 миллион 618 мың. Яғни бұл осы 6 миллион қазір төлесе, үстіндегі 4 миллион 600 мыңы кешіріледі деген сөз. Енді жер салығын айттық, мүлік салығы бойынша қазір бізде ең көп қарызы бар адамда не? 1 миллион 165 мыңы бар екен, негізгі қарызы 742 мың дейді. Не қараңыздаршы, салықтың өзі ол 11 миллионға тақау. Яғни бұл анамнау адамның көлігі емес қой. Яғни бұл көліктің өзі де бәленбай миллион тұрады деген сөз. Жоқ, осының себебін айтайын мен. Иә, енді қараңыздаршы, бұл кісі бүгін эфирге шығыңыз деп өтініш айтқанбыз. 2005 жылы екі кісі бір кәсіпкер бірігіп Қытайдан жаңа зайшық дейміз ғой, газельдер алып келген, сөйтіп оны кәсіпке лизинг арқылы әкелген, қарызға мемлекеттен ақша алып банктен алып келген. Бірақ бір кәсіпкер екінші кәсіпкерді бүкіл қаражатты алып қалдырып кеткен. Ол кісінің атында 22 тіркеуде тұр. Яғни бір адамның атында 22 көлік тұр. Ананы төлей сап, пайдаланып 6 миллион тауып бір жерден қарыз алсам да төлей салайын десе банк арестке қойып қойған. Жоқ бірақ. Әлде айыпқа тартар ма едіңіз? Бұл адамды кешірер ме едіңіз, айыпқа тартар ма едіңіз? Бұл кісі өзінің атындағы көлікті ГАИ-ден шығару керек есептен. ГАИ-ден есептен шығармайынша бұл кісіге жыл сайын салық есептеледі, береді. Шығару үшін сіздің рұқсатыңыз керек қой. Біздің рұқсатымыз керек. Бұл салығын төлеуден қашып отқан жоқ. Бұл банктің алдында да пәленбай миллион берешегі болып тұр ғой. Бұл деген. Сонымен қатар жекелеген азаматтарда да осындай мәселелер туындап жатыр. Бұндай көп проблемалар. Біз айтамыз. Енді одан бөлек мынандай мәселе бар. Атында мүлдем
көлігім жоқ деген өткенде бір кісі сұхбат берді ғой. Адында 200 байланбай көлік бар екен. Мен өмірімде көлік алып көрген жоқпын деп. Артынан анықталды, көлік жоқ екен. Яғни бұл бірыңғай деректер базасының қателігі ме әлде комитеттің қателігі ме? Бұл уәкілетті орган бізге мәлімет берген кезде 223 көлік бір адам атынан шықты. Осыдан 2 жыл бұрын. Ол бойынша да бұқаралық ақпарат құралдарына мәлімдеме бердік. Сонымен қатар біздің жаңағы қаржы министрі де басшылық тарапы мемлекеттің алдында неге туындаған мәселені өткір мәселені қойды. Бізге уәкілетті орган мәлімет берген кезде 223 көліктің жаңа жекес ин дейміз ғой, жеке сәйкесінің нөмірі бір адамдыке кетіп қалған. Ол бір адамның қателігі. Қолдан жасалуы мүмкін емес пе? Олар қағаз түрінде беріп атқан кезде қателесіп кеткен. Содан 2 жылдан бері. Жарайды, 2 көлік қателесе, 2 жыл байланбай көлік қалмайды. Енді мен айтып алайын да. 2 жылдан бері бізде тікелей мемлекеттік жаңағы ішкі істер министрлігімен электронды түрде мәлімет алысу арқылы қазіргі ненің бәрі қалқып шығып жатыр. Неге мынау жаңадан электронды некеңізді мысалы каналмен су келген кезде ең бірінші не келеді? Шөп шалам араласып келеді. Сол сияқты қазіргі уақытта осын жөндеп жатыр. Бізде жалпы алған кезде ішкі істер министрлігімен деректер базасын түзеу жұмыстарын жүргіздік. 4,5 миллион қателік түзелді. Сонымен қатар 943 жаңағы берген мәліметінде қате кеткен. Қазіргі уақытта деректер базасында 17 мыңнан астам жаңағы деректер дұрысталмай тұр. Интеграция керек. Бұл ортақ база керек. Халық төлеушілердің, жеке тұлғалардың өзі бару арқылы жөнделетін мәселе. Мынандай сұрақ, қазір салықты төлемей жалтарып жатқан жалпы қарыздың сомасы бойынша алдыңғы үштікте тұрған өңірді айтып беріңізші. Енді ол халықтың көп орналасқан аймақтар ғой. Бұл Алматы, Шымкент, Астана осы үш қала алдыңғы үштікті ұстап тұрған. Сонымен қатар біз осы салық төлеу мәдениетін дамыту мақсатында елдің ар-ұяты оянсын, мен салығымды төледім ба деген сияқты ой туу үшін топ 100 деп жүздіктің былтырғы жылдан бастап біз дәстүрге айналдырдық. Кезең-кезеңмен ең көп қарыз бар. Бұл кісілерге жаңа бүкіл шара қолданып, ол кісілердің құжаттары сот орындаушыларына жатыр. Олар да бар шараны қолданған кісілердің тізімін шығарып жатыр. 100 адамнан шығарып отырмыз. Сол тізімге еріп кетпейін деп те көптеген азаматтар бұл да әсер етеді ғой. Біз қазір Шымкент қаласы мемлекеттік кірістер департаментінің бөлім басшысы Омартай Бауыржан Нұрланұлымен тікелей байланысқа шығып көрсек. Бауыржан Нұрланұлы, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Иә, Шымкент енді мына салық бойынша қарыз өтелмей жатқан өңірлердің көшін бастап тұрған өңірдің бірі. Неге биылғы жағдай қалай болып жатыр? Осыған тоқталып өтіңізші. Шымкент қаласы бойынша бүгінгі таңда берешегі бар тұлғалардың саны 153,560. Жалпы берешек сомасы 2,12 миллиард теңгені құрайды. Оның өсімпұлы 331,2 миллион теңге. Бұл жаңағы 153 мың көп болып тұру себебі бір кісінің жаңағы әртүрлі салық түрінен қарыз болғандықтан қайталанып отыруынан салдарынан осындай болып отыр. Негізінде кезінде адам саны 116 мың деңгейінде болып отыр. Яғни осы салықтық рақымшылық аясында осы 23 тамыздан бастап есептен шығару жұмыстары басталып кетті Шымкент қаласы бойынша. Яғни кірістер органдары тарапынан халықтың арасында кең ауқымды түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Халықтың тарапынан қалай бір белсенділік байқала ма? Белсенділік үлгерейік деген сияқты. Белсенділік үлгеру танытылды. Бүгін таңда Шымкент қаласы бойынша 17,408 жеке тұлға салықтық рақымшылық аясында 216,8 миллион теңге негізгі берешектерін төлеп 37,6 миллион теңге өсімпұлдары есептен шығарылды. Былтырғы жылы жүргізілген салықтық рақымшылық аясында 88,760 жеке тұлға 963 миллион теңге негізгі берешегін төлеп 135,4 миллион теңге өсімпұлдары есептен шығарылған болатын. Сондықтан жеке тұлғалардың жер мүлік көлік салықтарынан қарызы бар тұлғалар осы мүмкіндікті пайдалануға шақырамын. Менде соңғы сұрақ, сол көбінде төлемей жатқан сіздерде де көлік салығы ма? Иә, көлік салығы. Барлық өңірде осы көлік салығы сияқты ғой бізде. Рахмет уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге. Маргарет Тэтчердің мынандай бір сөзі бар: мемлекеттің ақшасы деген ұғым жоқ,
салықтың ақшасы деген ұғым бар. Яғни бұл, иә, салықтың ақшасы дегеніміз ол халықтың ақшасы ғой. Біз кейде дүкенге барғанда қарапайым түбіртек сұраудың өзін білмейміз ғой. Yeah. Қойшы сол 100 теңгеге қарақаппа дейсің. Ал енді миллион теңге, миллион адам 100 теңге көбейші, 100 миллион ғой. Сенің ауылыңдағы сол жол, балабақша, мектеп сол салықтың есебінен салынатын көп бір мән бермей жатамыз. Айналып келгенде тағы сол салық мәдениеті ғой, сапар бойымызда солай ма? Шымкентте 106 мың деп адам айтып отыр ғой, аз сол көрінеді. Егер де Шымкентте миллион халық бар болатын болсақ, соның жартысы балалар болатын болса, ана 500 мыңнан семьяда екі адам болатын болса, яғни әрбір екінші семья салық төлемей жатыр деген сөз. Көке өте өзіміз ғой дейді ояқта. Иә, өте бір не десем екен, бір тәртіпсіздік нәрсе. Біз алаңдамаймыз ғой салыққа. Енді бұл мен енді шымкенттіктер үшін айтып жатқан жоқпын. Жалпы Қазақстанда да осы мынау цифраларды сәл басқаша түсіндіру керек. Ой, осы 19 миллион халықтан бар болғаны 1,5 миллион ғана десе, жоқ. 6 миллион істейтін адамдардың семьядан 1,5 миллион. Әрбір төртінші адам төлемейді. Адам басы болу керек. Әрбір бесінші, әрбір төртінші адам бізге салық төлемей отыр деген сияқты. Мысалы үшін сіздер осы 5 миллионға жуық мүлік көлік жер салығының төлеушісі бар. О, сонда қараңыз. 1,200,000. Жаңа айттық қой, 200,000 төлеп қойды дейік. Сонда 5-тен 1-і қарыз біз. Қарыз. 5-тен 1 меншігі бар. Меншігі бар 5 адамның біреуі қарыз біз. Неге біз маған хабарлама келсін, маған айтсын емес, мен салығымды төледім ба, мен мемлекет үшін, өзімнің болашағым үшін не істедім деген сұрақты неге қоймаймыз? Мен бір азамат ретінде, ақын ретінде күйдіретіні, неге мен салығымды төлеген жоқпын? Менің ұятым қайда? Шетелде мысалы салықтан жалтару өте ұят болып саналады. Кез келген қылмыста адам өлтірсін, теракті жасасын, кез келген қылмыста қорғаушы жалданады, салықтан жалтарған адамның сотта мемлекет бекіткен қорғаушы ғана қорғайды. Сол сияқты бізде ең бірінші салығымды төледім ба деген сұрақты күнде қояйықшы. Жылына бір ақ рет келеді. Осы сұрағыңызды бізде тұрғындарға қойып көрдік. Тыңдайықшы. Келіншегім шешеді, оның негізі мен. Документ, анау мынау жағын бәрін сол үйдің налогы, анау мынау бәрін өзі істейді. Мен оған зарплатамды беремін, ақшамды беремін, ол төлейтін сол кісі. Бірақ бізде задолженность жоқ ешқандай. Ол менің міндетім ғой, салық төлеу деген. Вовремя төлеймін. Штраф болмасын деп кештірмейміз. 10-15 теңге төлемей қалса барлығын жауып тастайды ғой. Сондықтан біз сұраймыз барлығын уақытында төлеуге. Менде жеке мүлік жоқ, сондықтан әзірге салық жағынан менде мәселе жоқ. Тәкең ғой бәрін істейтін, ондай мешалымыз жоқ қайтып. Біз заңды сылайтын адамбыз ғой. Бауыржан атай айтты емес па? Тәртіпке барған адам құл болмайды деп. Сол ғой өміріміз. Салықты бәрін уақытында төлеп тұрамыз. Үй салығын, немене имущественный, земельный салықтардың бәрін. Олжас отырмыз, сіздер жалпылай түсіндіріп жүр екенсіздер, әйелдерге түсіндіру керек екен ғой. Жоқ, мен қызымдай бір нәрсе бар енді, рұқсат болса айтайын. Мынандай мәселе. Қызық. Бізде енді жаңа қазір жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы білуге болады ғой жасын. Алғашқы екі сан қай жылы туған. Өткенде осы жақында ғана талдау отырып, жұмыста отырып қарасақ, негізгі салық төлемейтіндердің орташа басым көпшілігі жаңағы 35-30 бен 50-дің аралығы екен. Белсенді адамдар. Төлемеуден белсенді. Сен айтамын, белсенді адамдар да ақыл есі. Орта буын. Қарасаңыз, орта буын. Осы кісілер ғой, 30 мен 50 жасының аралығы. Үлкен кісілер мысалы сіздер қатарлы кісілер, олар төлеуге жаңағы икем. Икем. Совет үкіметінің тәртібі қалыптасқан. Екінші жаңа өзіңіз дұрыс айтасыз. Түбіртек бермеген жағдайда мысалы 10 мың теңгеге зат алдыңыз. Дүкеннен де түбіртек талап етпейміз. Бірақ мемлекетке қазына қайдан келеді деген сұраққа жауап тағыз айтқымыз келмейді. 10 мың теңгеге түбіртек талап етсеңіз, 300 теңге мемлекеттің қазынасына түседі. Күніге 100 мыңдаған адам сауда жасайды, мыңдаған адам ғана алады. Осы атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірігіп, биылғы жылға дейін жыл сайын жылдың қорытындысында жеңіл автокөлік ұтып алып атты. Мысалы, былтыр 990 акция ұйымдастырдыңыздар ғой, түбіртекті талап етті. Айфон қосымшасы арқылы түбіртек талап етті, сыйлық ұтып аласыз да. Нәтиже болып жатыр ма жалпы осы акциядан? Нәтиже бар. Бұның бәрі бізде салық мәдениетін қалыптастыру болып тұр. Салық төлеу мәдениетін қалыптастыру мақсатында бұл жұмыстар жүйелі түрде іске асып келеді. Былтыр 100 айфон ойнатты. Бізге де уақыт беріңіз, енді қосайық біз. Мен бір нәрсе айтып өтейін осы айфон туралы. Ары қарай сосын пікірлерін.
осы Wi-Fi қосымшасы арқылы түбіртек жібересіздер. Егер сізге түбіртек бермеген жағдайда, сіз сол жерде шағым айту түбіртек бермегенге. Түсіріп аласыз, жолдайсыз. Егер сіздің сол түбіртек бермеген анықталған жағдайда, сіздің ұялы телефоныңызға 1000 теңге түседі. Қазіргі уақытта 3000-нан астам адам 1000 теңгеден ұялы телефонын алды. Мына Wi-Fi желісінде түбіртек жіберген кезде сізге сатып алған затыңыздың 1%-дан 20%-ға дейін ақша түседі. Мысалы 100000 теңгеге барабан ғой. Жақсы, түсінікті. Енді қысқадан нұсқа айтайын. Мысалы біз бір нәрсе айтып отырдық, да? Талдау жасап көрсек, уақыт келгенде неге төлемейді? Уақыт келе жатыр. Былай қарасаң, халықта кішігірім стресс. Мына тыңдасаңыз, ой, тек айып төлем қалмаса болды, тізімге түсіп қалмасақ болды, өндіріп алмаса болды. Дамыған елдерде айтып отырдық жаңа. Бірінші рет айттық. Ана сусынды алған кезде, бәлішті алған кезде, түшпараны алған кезде салық тиын болса да, микроскопический ішінде халық алатта кетеді, бас ауырмайды. Сонда жол неге көрмеске? Жыл бойы салық өзі өзімен өзі алған тауарда төленген қызметте кетіп жатыр. Халықты біз мәдениетке үйрете алмаймыз деп айтпаймын, мен одан аулақпын. Қиын. Балама жолдарыңыз десеңіздер қалай болады? Мысалы, мен театрға барып, опера көргім келмесе, неге мен театрға бару керекпін? Егер мен Индия киносын көрмей, күрес, айқас фильмдерін көргім келсе, неге мен Индияны қарау керекпін? Сол сияқты как будто бір байлап жатқан жоқпыз ба халықты? Міне, осындай күні төлейсің деп. Мемлекетте көптеген айлалар бар, мүмкіндіктер бар. Жыл басынан бастап бір күнге тіреп қоймай соны, да? Көріп отырсыз ғой халықтың менталитет. Дәл сол кезде барады да, шерет құрады. Айқай шу, давление, дәрігер, мен шерете тұрдым, қызмет көрсеткен жоқ, арыз жазам. А басқа талдау жолдарын қарайды. Ол шерет жасамау 1 қаңтардан басталса, дүкенге кірдің ба? Тиын, кішкентай микроскопический алып қалдың. Ондай дүниежүзінде дәлелденген жүйелер бар ғой. Енді қараңызшы. Рахмет. Сіз заңгерсіз. Мен заңды жақсы білесіз. Бірақ осындай жүйенің іске қосылғанын, мысалы, салғамен жасақ деп 3 жыл болды. Сіз енді көріп атсыз. Мысалы, салғамянда алдын ала төлем деген бар. 500 теңге айлағанда салып тастауға болады. 1000 деген салып қойға болады. Сіздің бетіңіз уақыт дегенде алады. Бір. Екінші жаңа айтып отырсыз. Дүкеннен зат алсам, 10000 теңге зат алсам, андай ұтып аламын, басқа емес. Хештег, салық хештегі жүйесі іске қосылды. Оны да айтып барық. Егер алдағы уақытта бұл жүйе қазір пилоттық қанат қақты жобада жүріп жатыр, бұл жоба іске асатын болса, келесі жылдан бастап республика бойынша іске қосылады. Бұл ақпараттық технологияның бәрін дайындап алып келдік. Сіз дүкеннен мысалы 100000 теңгеге зат сатып алды, соның белгілі мөлшері мынанша 1% дейік мысалға. Ол сіздің жаңағы есебіңізге түседі. Бет есебіңізге. Салық ретінде? Салық ретінде емес, бет есебіңізге түседі. Сіз оны салық ретінде пайдалана аласыз. Сізге счетыңызға түсіп тұр ғой. Жаратып қояды ғой халық. Енді мен айтайын деп, сіздің бір неңізше, сіз заңгер екенсіз. Уақыттарыңыз өтіп келгендеріңізге рахмет. Тосып, маман артынан өзіміз қалып жалғастыра берейік. Шешілмеген мәселе бар осы жерде. Мынау Каспи кезетпен қазір телефонды төлеп жатыр ғой. Осы мәселеде өте жақында бір шешілмейтін мәселе болады. Өте бір күрделі. Менталитет жағынан мен түгел айтып алайын. Рахмет. Сіз ең бастысы тағы да бұған бірнеше тақырып арнайтын боламыз. Иә, уәде беремін. Құрметті көрермен, салық төлеуді ұмытпаңыздар. Бұл енді пікірлердің алаңы ғой. Ашық болайықшы.